Мен, Балқаш гуманитарлық техникалық колледжінің «Жігер» студенттік парламенті президенті Сәтиев Нұрсұлтан. Республика күні бұл мерекесін тойлайық, күліп ойнап, қазағым, мерекеде жайнайық. Жаса, менің қазағым, көк туымыз желбіреп, патриоттық сезіммен жүрегіміз елжіреп. Жаса, қазақ, жаса деп бірге шықсын үніміз, қазағым деп жазылар таусылмасын жырымыз. Армысыздар, құрметті отандастар! Мен, Қайыржан Жансая, «Жігер» студенттік парламент тобының мүшесі, келіп жеткен Қазақстан Республикасы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Құттықтай отыра, елімізге ашық аспан, табыс, өмір, молшылық және бейбітшілікті тілеймін. Отан тарих, Отан тіл, жасаған елің ер даңқын. Отан өлең, Отан жыр, көтерген көкке ел даңқын. Жақсылар жанын қиды қасіретпен, Алаштың иелері бар асыл еткен. Арманың болмас, қазақ елім, гүл жайнап, қазақ болып тасып өткен. Я, участница парламента «Жигер», хочу вас поздравить с Днем Республики Казахстан и пожелать от всей души крепкого здоровья, удачи и быть патриотами нашей страны.